Бізге y тең x квадрат минус 4x плюс 7 функциясы үш мүше түрінде беріліп, осы функцияға кері функциясын тап деген жағдайда біз мына үш мүшеден екі өрнектің квадратын айырып алуымыз керек. Ол үшін x квадрат минус 2 еселенген мына 4 дегенде 2 көбейту 2 деп аламыз. 2x болады. Ары қарай плюс толық үш мүшенің квадратына жеткізу үшін біз мына жерде 2-нің квадратын қосамыз. Демек, мынау 7-ні 4 қосылған 3-те өрнек дейміз. Міне плюс 3. Енді қараймыз, мына 3 мүшеден бізде жиналады 2 өрнектің айырымының квадраты. X минус 2-нің квадраты қосылған 3. Енді біз квадрат 3 мүшені түрлендіру арқылы 2 өрнектің квадратын айырып алдық. Демек, біз y тең x минус 2-нің квадраты плюс 3 функциясына кері функцияны іздейміз. Y-ті сол жағынан оң жағына тасымалдадық. X минус 2-нің квадраты тең болады y азайтылған 3. Екі жағын квадрат түбір астына алғаннан кейін x минус 2 тең болады түбір асты y минус 3. Мынау квадрат қайда кетті демеңіздер? Міне. Қараймыз. Екі жағында теңдіктің бірдей амал қолдануға болады. Демек, біз түбір астына алдық. Мына жерде x минус 2 бізде түбір асты y минус 3-ке тең. Таңбасы оң және теріс деп аламыз. Енді 2-ні оң жаққа ауыстыратын болсақ, 2 плюс минус түбір асты y минус 3 дейді. Y пен x-тің орнын алмастыратын болсақ, кері функцияның, мынау кері функцияның формуласы 2 қосу немесе азайту түбір асты x минус 3. Демек, y тең, мына жерде y тең x квадрат минус 4x плюс 7 функциясына кері функцияның формуласы былай табылады.